Өңірдегі үрі өндіріс орны саналатын жаңа Жамбыл фосфор зауытының кәсіподақ ұйымына 2700 адам мүше. Олардың әлеуметтік жағдайын көтеру, еңбек дауларының алдын алу аталған ұйымның негізгі міндеті. Күні кеше осы кәсіпорында кәсіподақ комитетінің төрағасы ауысып, өткен жылды қорытындылады. Жаңа төраға болып Ерлан Молдабаев бекітілді. Жаңа Жамбыл фосфор зауыты, Қазфосфат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі кәсіподақ комитетінің төрағасы ауысты. Осы уақытқа дейін қызметкерлердің әлеуметтік жағдайын назарға алып, материалдық жағынан қолдау көрсетіп отырған кәсіподақ төрағасы Шақтыбай Байғанов болған. Зейнеттік демалысқа шыққан білікті маман, еңбек жолын тап осы өндірісте 21 жасында бастаған. 1977 жылдан бастап слесар болып қызмет атқарған ол. 1996 жылдан бастап кәсіподақ комитетінің төрағасы болып Ол заводтен де бірталай адамдар істейді, баяғыда 10,000 адам істейтін, қазір 2500 адам істеп атыр. Енді бұл жұмыс бір жағынан кәсіподақ комитетінің төрағасын жұмысы өте қиын, бір жағынан өте қызық. Бұл халыққа көмектесу деген өте бұл сауап қой енді. 15 бастықпен, 15 директормен жұмыс істедім. Әріне де рахмет айтын келеді, қиын заман болды да, кейбірлермен жақсы тіл табысып жұмыс істедік. Кәсіподақ комитетінің төрағасын сайлау барысында мекеме қызметкерлері мен қарапайым жұмысшылар өзара арнайы бюллетендермен дауысқа салған. Небәрі бір апта ішінде 2047 адам дауыс беріп, нәтижесінде жоғары басымдықпен 770 дауысқа ие болып, Ерлан Молдабаев төраға болып тағайындалды. Кәсіподақтың негізгі стратегиялық мақсаты ол анау жұмысшылардың әл-ауқатын арттыру, айлықтарын жыл өскен сайын деңгей-деңгеймен өсіріп отыру. 2500 коллектив ұжымда істейтін адамдар тікелей әр қайсысы дауыс беріп, бірінші рет осы біздің республиканың бұрын болмаған нәрсе, бірінші рет тікелей дауыс беріп, орналға бір аптаның ішінде дауыс беріп шықтып, қазір есептеп, сол өзінің төрағасын сайлады. Бұл мекемеде кәсіподақ ұйғарымы мен жыл сайын жұмысшыларға демалыс орындары мен шипажайларға тегін жолдама беріледі. Ал егер түрлі сырқат белгілері анықталса, өткен жылдың өзінде 115 жұмысшыға 5,385,620 теңге қаржы бөлінген. Мекеме жұмысшылары осы сынды кәсіподақ тарапынан жасалатын жұмыс аз емес екендігін айтып отыр. Жиын барысында мекеме жұмысшылары кәсіподақ комитетінің төрағасы жайлы жылы пікірлерін ортаға салды. Айтуларынша, әр қызметкермен ашық сөйлесіп, мәселесін шешуге тиісінше көмек береді. Өз жұмысына зор жауапкершілікпен қарайды деп, өз алғыстарын айтты. Ардақ Сапиевұлы, Ермек Асаубаев, Айқын Ақпарат, Жамбыл ауданынан.